Оңтүстік Қазақстан облысында жаңа оқу жылына 1022 мектеп дайындалуда. Қазір онда түрлі деңгейдегі жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Сондай-ақ, биыл өңірде тағы да 112 мектептің құрылысы басталды. Оған мемлекеттік қазынадан 28 миллиард теңгеге жуық қаражат бөлінді. Аймақтың жаңа оқу жылына дайындығы жайында тілшіміз баяндайды. Сарқырама ауылының мектебі осыдан 9 жыл бұрын іске қосылды. Бүгінде жеңіл-желпі болса да ғимаратты жөндеуді қажет етті. Нақтырақ айтқанда, бірінші қабаттағы еден тақтайларын ауыстыру керек. Тиісті қаражат кешіктірмей жергілікті бюджеттен бөлінді. Жұмысшы мамандар еңбекпен қамту жобасы бойынша тартылды. Жақында 3-4 күн ішінде барлық едендерді ауыстырып бітеміз. Оқулық мәселесі шешілген деп айтуға болады. Өткен бізде оқулық 96% оқушылар қамтылған оқулықпен, ал мектепте екі компьютер класы бар, бір интерактивті тақта класы бар. Жалпы мектеп оқу жылына дайын деп есептеуге болады. Төлеби ауданында 69 білім беру мекемесі бар. Олардың ішіндегі 6 мектеп биыл күрделі жөндеуден өтуде. Ал жаңа мектептердің құрылысы жоспарланған уақыттан кеш басталды. Ауданымызда қазір 6 мектеп құрылысы жүріп жатыр. Оның бір мектебі құрылысы сәл кешеуілдетіп отыр. Ол жаңағы мемлекеттік сатып алу несі сәл кешеуілдетіп болғанына байланысты келесі жылға ауыспалы болды. Осындай мектеп жылан бұзған ауылында да салынып жатыр. Заманға сай 300 орындық оқу орнының құрылысына 450 миллион теңге жұмсалмақ. Үш қабатты ғимарат бар. Основной корпусымыз сол. Қалған корпустардың барлығы спорт зал, асхана, актовый зал, бұлардың бәрі бөлік-бөлік. Котельнейіміз бар, екі котел қойылады, біреуі жұмысшы, біреуі резервный котел. Барлық қамтамасыз, газбен, сумен, барлығымен қамтамасыз етіп, 25 ноябрьге өткізіп береміз деген ниетіміз бар. Жалпы биыл облыста 112 мектептің құрылысы басталды. Олардың әр қайсысының іске қосу мерзімі әр түрлі. Білім басқармасының мәліметтері бойынша жаңа оқу жылында 1022 мектеп оқушыларды қабылдайды. Қазір олардың көбінде ағымдағы жөндеу жұмыстары аяқталып та қалды. Қайрат Әбілқасұлы, Алма Оразбаева, Нұрмахан Бекмұратов, Оңтүстік Қазақстан облысы.